сәлеметсіз бе құрметті оқырман, арнамызда сізді шынайы өмірден алынған әсерлі оқиғалар мен маңызды өмірлік сабақтар күтеді. Жүрекке тиетін бейнелерді жіберіп алмау үшін арнаға жазылып бізбен бірге болыңыз. Түбіне жеткен балалар, өкінген жүректер. Бұл оқиға үлкен бір отбасының өмірінен алынған. Амангелді мен Қалима есімді қарт ата-ана 3 баланы тәрбиелеп өсірді. Амангелді қатал, бірақ әділ әке болса, Қалима мейірімді, ақжарқын ана еді. Олардың балалары үлкені Самат, ортаншысы Жанар, кенжесі Данияр. Ата-анасының бар үміті мен қуанышы болатын. Ата-ана осы балалар үшін бар өмірін арнап, олардың бақытты болуын қалады. Қаладағы жалғыз үйін сатып, ауылға қайтып, балаларын жоғары білім алу үшін қалаға қалдырды. Бірақ жылдар өткен сайын балалардың мінезі өзгере бастады. Самат үлкен ұлы, жауапкершілікті өз мойнына алуы керек еді. Бірақ ол ата-анасының үмітін ақтамай, жеңіл өмірге әуес болып кетті. Оқымақ түгілі, достарымен түнгі клубтарда жүріп, ата-анасының жіберген ақшасын тез жұмсайтын болды. Оның ойында тек көңіл көтеру мен ойын сауық болды. Ата-анасы қанша мәрте ескерткенмен, Самат еш өзгермеді. Ол бір күндік қызық үшін ұзақ жылдар бойы ата-анасының жинаған қаржысын жоққа шығарып жүрді. Ортаншы қызы Жанар да жақсы тәрбиемен өсті, бірақ оған қаладағы еркін өмір қатты ұнады. Ол да ата-анасының ақшасын сүйеніп, қымбат киімдер мен сәнді өмірді таңдады. Жанар өзін өзгелерден жоғары көріп, ата-анасының ауылдағы қарапайым өмірін менсінбеді. Оның ойынша, ата-анасының ескірген дәстүрлері мен қарапайым өмірі оған жараспайтын еді. Оған қаладағы шоулы өмір, шексіз шығындар мен сән салтанат ұнады. Ол да ата-анасына деген құрметін жоғалтып, олардың бергенін бағаламады. Кенже ұл Данияр болса, әке-шешесінің үміті болды. Ата-анасы оны ерекше жақсы көрді. Оған сенді. Бірақ Данияр да үлкен қаладағы өмірдің құрығына ілініп, жаман әдеттерге бой алдыра бастады. Ол да тез байып, оңай табыс табуды қалады. Ата-анасынан үнемі ақша сұрап, уәде беріп, оларды алдап жүрді. Оқуын тастап, жеңіл өмірге әуестене бастады. Ата-ана ауылда еңбек етіп, қаладағы балаларының өмірін жақсы етуге бар күшін салып жүрді. Олар өздерін шектеп, балалары үшін барын берді. Бірақ балалар сол құрметті білмеді. Уақыт өте келе, балаларының барлығы ата-аналарымен байланысты үзіп, өз беттерімен өмір сүре бастады. Ақша сұрап, ата-анасына қоңырау шалғанда ғана олардың дауыстарын еститін болды. Бір күні Амангелді мен Қалима қатты науқастанып қалды. Ауылда оларға ешкім көмектесе алмады. Бірақ балалардың көңіл бөліп, қолдау көрсететінен үміт артты. Амангелді өз балаларына хабарласып, олардың қолдауын сұрады. Балалары әке-шешесінің қартайып, енді көмекті қажет ететінін түсінгенімен, ешқайсысы жанына келіп, қол ұшын созуға асықпады. Әке, ана, кейінірек келеміз, жұмыстарымыз көп, деген сөздерімен шектелді. Уақыт өте келе, Амангелді мен Қалиманың жағдайы нашарлап, олар бір-біріне сүйеніп жалғыз қалды. Балаларының аяғын күтумен өткен күндер ауыр еді. Үмітпен қараған әр күндері балаларының оралатынын күтіп, үнемі терезеден қарап отыратын. Бірақ олар келген жоқ. Әке-шешесі ауруларының асқынғанын сезініп, өмірлерінің соңғы сәттерін балалармен өткізгісі келді. Бірақ сол шақырылған күндерде өтіп жатты. Ақыры Қалима бір күні дүниеден өтті. Амангелді оны жер қойнына тапсырып, балаларға тағы да хабарласты. Аналарыңды жерледік, енді тек мен қалдым, келіңдер, деді. Бірақ тағы да жауап жоқ. Амангелді де көп ұзамай бақилық болды. Оның соңғы күндері жалғыздықта өтті. Балаларына деген өкпесі болмағанымен, олардан еш жауап болмағанына жанына батты. Балалар ата-анасының қайтыс болғанын кеш естіп ауылға келді. Олар бос үйді көріп, ата-анасының соңғы күндерін ауыр жағдайда өткізгенін түсінді. Сол сәтте ғана олар ата-анасына көрсеткен әрекеттерін түсініп қатты өкінді. Бірақ бәрі енді кеш. Олар енді еш нәрсені қайтара алмады, тек естеліктер мен өкініш қалды. Бұл оқиға ата-ананың жан кешті махаббаты мен
балалардың немқұрайлығына үлкен сабақ. Ата-ананың қадірін, оларды сыйлауды тірі кезінде түсінбеген балалары қазір өкінгенімен енді олармен сөйлесудің, кешірім сұраудың еш мүмкіндігі жоқ. Осы сияқты әсерлі әрі маңызды оқиғаларды жіберіп алмау үшін біздің арнаға жазылып қойыңыз. Арнада сіздерді шынайы өмірден алынған әңгімелер, терең мағынасы бар видеолар күтеді. Қолдау көрсетіп, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Пікір қалдырып, жаңа видеоларды көруге асығыңыз.